12-ші тамызда Сенат депутаттарының сайлауы өтеді. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев тиісті қаулыға қол қойды. Ал ертең 13-ші маусымда Сенат депутаттығына кандидаттарды ұсыну басталады. Ол мәслихат шешімімен және өзін-өзі ұсыну тәртібімен жүзеге асады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев 2014 жылы сайланған сенаторлардың өкілеттік мерзімі қазан айында аяқталатын атап өтті. Осыған сай еліміздің 17 өңірінен бір-бірден депутат сайлануы тиіс. Депутаттыққа кандидаттарды ұсыну сайлау өткізілетін күнге бір ай қалғанда 12 шілдеде сағат 18:00-де аяқталады. 30 жасқа толған, жоғары білімді, 5 жыл еңбек өтілі бар, тиісті облыс республикалық маңыздағы қалада кемінде 3 жыл тұрақты тұратын адам сенат депутаты бола алады. Сот әрекетке қабілетсіз деп таныған азаматтарды сайлауға және олардың сайлануға құқығы жоқ. Сайлау қорытындысы 18 тамызда белгілі болып, орталық сайлау комиссиясы 14 қазанға дейін сенаттың жаңадан сайланған депутаттарын тіркейтін болады. После получения всех необходимых документов депутат болғысы келетін тұлға барлық құжатты тапсырғанда әр деңгейдегі сайлау комиссиясы 3 күн ішінде кандидаттың атазан талаптарына сәйкестігін белгілейді. Кейінгі 3 күнде оған қол қою парақтары беріледі. Депутаттыққа кандидатқа барлық деңгейдегі мәслихаттарды білдіретін таңдаушылардың жалпы санының кемінде 10%-нан, бірақ бір мәслихаттың таңдаушылар дауысының 25%-нен аспайтын дауыс берілуі тиіс. На выборы депутатов сената сенат сайлауын өткізу үшін республикалық бюджеттен 254,7 миллион теңге бөлінді. Қаражат жергілікті атқарушы органның есеп шотына кеп түсет. Әрбір өңірлерге түсетін ақша мөлшері сайлаушы мен кандидаттар санына байланысты бөлінеді. Ел қазынасынан бөлінген қаржыға аймақтық сайлау комиссиясы иелік етеді. Сайлауға дайындық кезеңінде маскалық режимді ұстану, дезинфекциялық құралдарды пайдаланып, әлеуметтік қашықтықты сақтану жеткілікті дейді орталық сайлау комиссиясының өкілдері. Ал дауыс беру күні адам қарасы көп болатындықтан денсаулық сақтау министрлігі қосымша шаралар қабылдайтын болады. Ал осыдан бір жыл бұрын кезектен тыс өткізілген президент сайлауында 70,96% дауыспен Қасым Жомарт Тоқаев ел тізгінін қолға алған еді. 12-ші маусымда президентті ұлықтау шарасы өтіп, Қасым Жомарт Тоқаев ресми түрде қызметіне кірісті. Саясат сахнасына келген кез келген тұлға қоғамның қарама қайшылығымен күресіп бастайтыны анық. Әрине, ол рас, өйткені қоғам жаңа президенттен жаңашылдықты күтетіні заңдылық. Сондықтан билік уақыт оздырмады, бірден бұқараға бет бұрып, сөзден іске кірісті. Бүгін сараптама орталығына келген тілшіміз Шынар Асанқызы осы бір жылға қысқаша шолу жасағалы тұр. Шынар, осы уақыт аралығында елімізде қандай саяси экономикалық өзгерістер болды? Жалпы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің алғашқы жұмыс күнінде мен реформатормын деген болатын, ал енді қандай реформаларды жүзеге асырды, мен қазір алдағы уақытта айтып беретін боламын. Елдің қоғамдық саяси өмірін жаңғыртпай-ақ экономикалық реформаларды жүзеге асыру мүмкін емес. Мемлекет басшысы ел азаматтарын саяси көзқарастары мен ұстанымдарына қарай бөлмеуге, халық тарапынан айтылған құнды ұсыныстарды қолдауға сөз берді. Артынша күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет қағидасымен жұмысын бастап кетті. Ал президенттің алғашқы жарлығы халықтың қарызын кешіруге арналды. Осыған сәйкес 500,000-нан астам азаматтың 300,000 теңгеге дейінгі кепілсіз несиесі өтелді. У нас государство и президент наконец-то повернулся. Біздің билік расымен де әлеуметтік саясатты ілгерілетуге бет бұрды. Яғни тұрмысы төмен, тағдыр тауқыметін тартып жүрген жандардың жанайқайы жоғарыға жетті. Шынын айту керек, бізде кедейшілік әлі де бар. Несие рақымшылығын жариялау, түрлі әлеуметтік төлемдерді тағайындау ел билігінің сол кедейшілікпен күресуінің бір дәлелі. Президент билік пен бұқараның арасын біртұтас кеңістікке айналдыру үшін ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құруға пәрмен берді. Ашық алаң аясында 3 бірдей жұмыс тобы құрылып, оған елдің сөзін сөйлейтін, жоғын жоқтайтын қоғам белсенділерін тартты. Бір жыл ішінде кеңестің 3 отырысы өтті, 3-еуіне де Тоқаевтың өзі төрағалық етті. Дәл осы кеңестің отырыстарында зейнетке шығу жасын қайта қарау, өлім жазасын алып тастау, мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру мәселелері айтылды. Тұрмыстық зорлық-зомбылық пен балаларға қарсы жасалатын қылмыстарға жазаны қатаңдатуды тапсырды. Жердің шетелдіктерге сатылмайтынын да ескертті. Ал парламентке халықшыл оппозиция өкілдерін шақырды. Көшеге көтеріліс үшін емес, көптің пікірін жеткізу үшін шығатын бейбіт шерулерге президент рұқсат берді. Таяуда қабылданған жаңа құжаттарға сәйкес енді саяси партиялар құруда да кедергілер азаяды және наразылық акцияларын өткізу тәртібі жеңілдетіледі. Бұл біздің елімізде
саяси процесстерге азаматтардың қатысуына жол ашатын құжат. Сондықтан бұл екі заңды да Қазақстан Республикасының саяси жүйесін эволюциялық түрде дамытуға бағытталған әдіс және тәсіл деп айтуға барлық негіз бар. Біздің қоғам басқарудың жаңа моделіне мұқтаж. Өйткені қазір тамыр танысының көмегімен қызметке көтерілу, командасымен үдіре көшіп жүру кез келген ведомствода бар. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев 300 жастан құралған президенттік кадрлық резервті жасақтады. Бұл жастар мемлекеттік органдарда, ұлттық компанияларда жауапты қызметке тағайындалады. Ел басқару ісіне де араласады. Тоқаевтың бұған дейінгі атқарған басшылық қызметте де кадр таңдауда жаңылыспағанын қатарластар айтады. Талай дипломаттарды тәрбиеледі. Көбі елші болды, министрді орынбасарлар болды, соның барлығын өз тағайындап, әңгімелесіп, барлығына ақыл беріп, сондай үлкен деңгейде қазір барлығына қызметтерін жасап отыр. Енді әлемді шарпыған пандемия кезінде Қазақстан билігі қолға алған шараларға тоқталсақ, дағдарысты еңсеру үшін 6 триллиондай қаржы бөлінді. Ең алдымен жұмыссыз қалғандарға 42.500 теңге жәрдемақы төленді. Бұл көмекке еліміздің 4 миллионнан астам адамы қол жеткізді. Сондай-ақ тағы да миллиондай адамға азық-түлік және өзге де қажетті заттар берілді. Ал уақытша қиындыққа тап болған 1,5 миллиондай кәсіпкер несиесін қайтару мерзімін кейінге шегерілді. Індетпен күресте дәрігерлердің де орасан еңбегі қазір еленіп жатыр. Енді 2023 жылға дейін олардың жалақысы орташа жалақының көлемінен 2,5 есеге артық болады, ал мұғалімдердің де жалақысы алдағы 4 жыл ішінде тағы 2 есе көбейетін болады. Бірақ халыққа керегі құрғақ уәде емес, нақты нәтиже. Сондықтан мемлекет басшысы өзін уәденің адам екен айналасына бірнеше рет ескертті. Және реформаның тек реформа үшін жасалмайтынын да о баста айтқан болатын. Әріптестер, мендегі ақпарат осы. Рахмет, Шынар. Қымбатты көрермен, бізбен маңызды ақпаратпен бөліскен тілшіміз Шынар Асанғыз болатын, ал біз жалғастырамыз. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше бүгін коронавирустан тағы бір адам көз жұмды. Марқұм Павлодар облысының тұрғыны болған. Сонымен қауіпті дерттен қайтыс болғандардың саны 68 адамға жетті. Елімізде өткен тәулікте тағы 314 адам коронавирус індетімен ауырғаны белгілі болды. Қазір вирус жұқтырғандардың жалпы саны 13872. Бүгінге дейін 8668 адам жазылып шықты. Соңғы тәуліктегі жағдай бойынша жалпы статистикаға қосылмаған коронавирус індетінің белгілері жоқ, 630 тасымалдаушы тіркелді. Осы коронавирус инфекциясын елордада 2620 адам жұқтырған, олардың 270-і бала. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова хабарлады. Оның айтуынша, бұл індеттен 40-70 жас аралығындағы 14 адам көз жұмды. Дәрігерлер жүргізген зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, олардың басым бөлігі қант диабеті, жоғары қан қысымы және зат алмасудың бұзылуы ауруларына шалдыққан. Қазір елорда ауруханаларында 730 науқас жатыр, олардың 50-ге жуығы ауыр халде. Көбінде өкпе қабынуы байқалады. Қазір қалада 7 арнайы зертхана жұмыс істеп жатыр. Олар күніне 5000 адамды тест арқылы тексереді. Ал бас санитарлық дәрігердің мәлімдеуінше, бұл көрсеткіштер төмендемесе, елордада карантин режимі күшейтіледі. Құрметті қала тұрғындары, біз әлде сақтану керектігін талап етеміз. Коронавирус пандемиясы бітті және оған байланысты қауіп-қатер ойдан шығарылған деп айтуға болмайды. Инфекция қауіптігін негізгі факторы адамдардың көп жиналуы, түрлі іс-шара өткізу, бетперде режимін сақтамау, әлеуметтік қашықтықты және жеке гигиена бұзу. Қаланың медициналық ұйымдары сіздерге қажетті медициналық көмек көрсетуге толық дайын. Өңірлерде рейдтік тексерулер әлі де жалғаса береді, солардың бірнешеуі келесі топтамада. Атырау қаласында соңғы тәулікте қауіпті індетке шалдыққан 9 адам тіркелді. Шаһардағы науқастар санының күрт өсуі сақтық шараларын қатаң сақтамаудан дейді мамандар. Осыған байланысты қаланың бас санитарлық дәрігері сауда нысандарындағы санитарлық тәртіптің сақталуын басты назарда ұстау туралы шешім қабылдады. Осы уақытқа дейін 600-ден астам тексеріс жүргізіліп, 87 заң бұзушылық тіркелген еді. Ал қазір тұрғындар арасында да түсіністік қалыптасқан секілді. Ірі сауда үйлерінің біріне жүргізілген рейд барысында өрескел тәртіп бұзған
болғандар анықталмады. Имаратқа кіреберісте дезинфекциялық дәліз орналасқан, дене қызуын өлшейтін құралда бар. Ұмытып кеткендерге де бетперде тегін беріледі. Бақылаушылар дүкен әкімшілігіне сақтық шараларын жүйелі түрде сақтауды тапсырды. Ал еліміздің шығысындағы кәсіпкерлік нысандар эпидемиологиялық талаптарға жүрдім бардым қарап отыр. Бір ай ішінде арнайы мониторингтік топ 700-ден аса ереже бұзушылықты анықтаған. Бүгін Өскемен қаласында жүргізілген рейд шағын және орта бизнес өкілдерінің жауапсыздығын тағы бір мәрте дәлелдеп берді. Тексеру тобы бас сұққан алғашқы дәмханада қолды зарарсыздандыратын құрал болмай шықты. Қызметкерлер медициналық маска тақпаған. Келесі тамақтанатын орында да осыған ұқсас жағдай. Даяшылар қорғаныс бұйымдарымен қамтамасыз етілмепті. Ал ас ішіп отырған адамдар арақашықтықты қаперге алмаған. Столдар бір-біріне жақын қойылған. Барлық анықталған дәйектер бойынша комиссия мүшелері акт толтырды. Қостанай қаласындағы екі ойын клубына соңғы ескерту жарияланды. Аталған нысандар карантиндік режим талаптарын бұзған. Олар облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысына құлақ аспай заңсыз жұмыс істеген. Мониторингтік топтың тексеру барысында залда бір мезетте 15-тен аса жасөспірім орналасқан. Клубтың қызметіне рұқсат берілмегені, әрі оның кезекті карантиндік жеңілдету шараларына ілікпегені жөнінде әкімші бейхабар болған. Заң бұзушыларға қолданыстағы тәртіп туралы айтылып, ескертулер берілді. Егер мекемелер жұмысын тоқтатпаса, оларға қатаң шаралар қолданылады. Бүгін Алматыда COVID-19-ға скрининг жүргізетін модульді зертхана кешені ашылды. Мұнда жұмыссыздар мен аз қамтылған және көп балалы отбасылардың мүшелері, мүмкіндігі шектеулі азаматтар тегін тест тапсыра алады. Бұл туралы қалалық әкімдік хабарлады. Сондай-ақ стационарға жоспарлы түрде жатқызылған науқастар, тыныс алу органдары, эндокриндік және жүрек қан тамыр аурулары бұрыннан бар, әрі бақылауға алынған жасы 50-ден асқан адамдар да ақысыз тексеріледі. Модульді зертханада полимеразды тізбекті реакция әдісімен күніне 1000 сынама жасалады. Қажет жағдайда 5000-ға жеткізуге мүмкіндік бар. Ал зерттеу қорытындысы 3 сағатта дайын болады. Алматыда коронавирусты анықтайтын зертханалардың саны осымен 7 болды. Сондай-ақ зертханада жедел түрде 30000 тест жүргізу үшін қажетті реагентпен қамтамасыз етілді. Шынында да Алматыда тест тапсыратын орындар керек екені рас. Мысалы, коронавирусты анықтайтын мобильді тест орталығының біріне келушілердің көптігінен көлік кептелісі туындады. Автомобильден шықпай-ақ тест тапсыруға болатын зертхана қаладағы күре жолдың бойында орналасқан. Түске дейін ұзын сонар көлік кептелісі Әл-Фараби даңғылы мен Сейфуллин көшесіне дейін созылды. Манаш Қозыбаев көшесінде де кезекте тұрғандар аз болмады. Жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін патрульдік полиция қызметкерлері жұмылдырылды. Кезекте тұрған жүргізушілердің басым бөлігі бұл жердің бағасы қол жетімді дейді. Және де тестті түске дейін тапсыратындары келетіндігін айтты. Кешеде келдім, ұталмады, бүгін келдім. Бұл жердің бағасы тиімді болғаннан бұл жерге кеттім. Кеше бір сағатты күмістік болды, шыдамай кетіп болдым. Бүгін және келіп тұрмын. Ертерек келдім, кешірек келдім. Бүгін қаншадан бері тұрсың? Бүгін енді 40 минут болып тұрғаным. Міндетті жатқан жоқ ешкім, өзім үшін, өзімнің денсаулығыма. Через интернет регистрация жасап қойдық, сол келгенімізге бүгін бір сағат болды. Адам көп, адам көп. Жұмыстан сұрап жатыр, сол үшін келді. Паучерді сөйтіп кіріп жатыр осылай. Бір-бірін әйтеуір жіберіп. Зейін, Алматыда COVID-19-ды скринингтейтін 7-ші зертхана ашылды. Бұнда жұмыссыздар, көпбалалы отбасы мүшелері, мүмкіндігі шектеулі жандар тегін тексеріле алады. Зертханада күніне 1000 сараптама жасауға мүмкіндік бар. Қажеттілік туындағанда оны 5000-ға дейін арттыруға болады дейді Алматы қаласының әкімдігі. Лаура, бұл зертхана халық игілігіне жұмыс істесе жақсы ғой. Өткен елордада маусымның 5 күні ПТР тест тапсыратын мобильді пункт ашылған болатын. Жергілікті әкімдік бастапқы кезде мұнда күніне 200-ге дейін сынама алынады деген еді. Бірақ халық наразылық танытып, мамандар тек 100-ге дейін ғана тест алып жатқандығын әлеуметтік желіде жарыса жазуда. Кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс, сынамалар не себепті тапшы? Мән-жайды әріптесіміз Риат Шони зерттеп көрді. Вчера было всего, оказывается, 35 тестов, сейчас стоит человек 50, еще вот все машины, никто ничего не знает, а теперь какой-то бардак странный. Жергілікті билік жарнамалап тұрып ашқан мобильдік орталыққа халық наразылығынан кейін біз де барды. Қарине, жасырын камерамен келген беттің өзінде наразы тұрғын кезікті. В интернете написали, вы сидите в автомобиле, вам подходят, все берут, вы даже не выходите. Ты очередь уже здесь 7, понимаете? Мы хоть 6 пройдем, уже будет очередь. Мы будем хоть как-нибудь. Халк казалось, слаган на 7 у нас. Ин жузанкета дит, жузанкета деген, кулькумис по хандай халага. Ин жузанкета оса, шамалара келмеси, аш пасын бундай на 7. Это, менімше, бұл жай не, ну, ақшатер,
көршін бізде жұмыс істеп жатқан. Мен солай түсінем. Где-то бір сағат, бір жарым сағат кезекте тұрдым. Күн ыстық қалай, мен жерде бір жағдай жасалған ба? Күн ыстық енді жағдай жасалмаған, ойлағанбыз. Келіп сразу тест тапсырамыз деп. Оған акасы өздерінің ережелері бар, ол туралы жазылмаған. Халық естімеген ереже алдын ала ешкім жазыла алмайды. Кезекті бұл жерге келген соң аласыз. Демек, әлеуметтік қашықтықты да сақтау қиын. Адамдардың бір орында көп шоғырлануының да алдын алу мүмкін емес. Даланың ыстығында мынандай неде, вот народ стоит. Не тенечка, не деревца. Жергілікті әкімдік бұл мобильді пункті ашқан күні сынама 3-4 минуттың ішінде алынады деген еді. Шынымен солай шығар. Өйткені біз келген уақытта күн астында кезекте тұрған көп адамды көрмедік. Тек темір тұлпар иелер ғана. Ал бұл пункт жұмысын бастап шамамен 1,5 сағат өткен кезеді. Такая мобильная, сколько может в день людей принять? Примерно 200. Наша лаборатория второй город больницы, она может в день принять только 90 анализов. Мәнжайдың нөмір екінші көппейінді қалалық аурухананың бас дәрігері Иван Ли түсіндіруге тырысты. Бұл мобильдік пункт осы емдеу мекемесіне қарайды екен. Бұл пункт ашылған күні шыныменде күніне 200 сынама алынады деп айтылды. Дегенмен бұл мобильді қосын халықтың кең сұранысына ие болды. Бұған өзімізде таң қалдық. Ал біздің зертханалардың қуаттылығы көп көлемдегі материалдарды сараптамадан өткізе алмайды. Ауруханаға келетіндерді де қарау керек. Сол себепті мобильді пункттегі сынамаларды 90-ға дейін қысқарттық. Алынатын сынамаған емес, сонымен қатар жұмыс уақыты да қысқарыпты. Егер пункт ашылған күні мамандар таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істесе, енді таңғы 10-нан кешкі 4-ке дейін. Келушілердің көптігіне байланысты 90 деп бекітілген лимит жылдам толатын секілді. Өйткені тұрғындар өзге зертханаларға баруға мәжбүр. Ал елордада тест жасайтын 6 зертхана бар екен. Күніне біз қаладағы қазіргі таңдағы бар 6 лабораториядан біз 4,5 мың тестті күнде өткіземіз. Егер ең басында біз 500 немесе 600 тест күніне жасайтын болсақ, қазір 5000-ға дейін жеттік. Жаңағы әкім айтқаны 5000 сынама елордадағы өзге пункттерде алынатын секілді. Өйткені мына тұрған анализ алу пунктінде күніне небәрі 90 сынама ғана алынады. Бұл жалпы есептің небәрі 1,8% ғана. Риат Шони, Жандос Сұлтанғазы, қорытынды жаңалықтар. Жамбыл облысында коронавирустық инфекцияға қарсы вакцина шығаратын биофармацевтикалық зауыттың құрылысы басталды. Қазір Қазақстан ғылыми зерттеу институтының COVID-19-ға қарсы кандидаттық вакцинасы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміне енгізілген және клиникаға дейінгі сынақтан сәтті өтіп жатыр. Жаңа зауыттың құрылысын бүгін премьер-министр Асқар Мамин бастап берді. Бұл кәсіпорында пандемиялық тұмауға, туберкулезге, бруцеллезге және өзге де жұқпалы ауруларға қарсы вакциналар шығарылады. Жалпы жыл сайын мұнда биофармацевтикалық препараттардың 60 миллион дозасына дейін өндіру көзделген. Құрылыс жұмыстары биыл желтоқсан айында аяқталады деп жоспарланған. Біздің зерттеулеріміз қазір мынау Ресей Федерациясы және жетекші еуропалық мемлекеттердің деңгейімен бірдей зерттеулер жүргізіліп жатыр деп айтуға болады толықтай. Оған себеп мынау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы біздің жасаған соңғы мына COVID-19-ға қарсы вакцинамыз, қазіргі бірінші алғашқы отандық вакцинамыз сынаққа дейінгі клиникалық сынаққа дейінгі зерттеулерге уже кірісті. Қазір жұмыстар тексеру, соның жұмыстары жасалып жатыр. Жалпы COVID-19 пандемия деп жарияланғалы бері елімізде 1 миллионнан астам тест жасалыпты. Жалпы саны 400 мыңнан астам адам сынақ тапсырған. Бұл шамамен 30 мың тест жасалған деген сөз. Өз денсаулығына асқан жауаптылықпен қарайтын өңірлердің ішінде Елорда мен Алматы алдыңғы орында күніне 5 мың тест жасалады екен. Бұл мәліметтерді денсаулық сақтау министрлігі келтірді. Алакөлдің Алматы облысындағы бөлігінде алдағы шомылу маусымында коронавирус инфекциясын анықтайтын арнайы зертхана іске қосылды. Туристерден вирустық инфекция белгілері байқалған жағдайда анализ тегін жасалады екен дейін. Жергілікті амбулатория қажетті құрал жабдықтармен толық қамтамасыз етілді. Оның өз жедел жәрдем қызметі де бар. Алакөл жағалауындағы демалыс орындары 13-ші маусымда ашылады, бірақ олар келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ете ала ма? Бар мәселе осында болып тұр. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Алакөлдің Алматы облысындағы бөлігіне келемін деушілерге 200-ден астам демалыс орны қызмет көрсетеді. Дегенмен пансионаттар биыл ерекше жағдайда жұмыс істейді. Қауіпсіздік ережелерімен барлық талаптарды мобильдік топ мүшелері егжей-тегжейлі түсіндірді. Басты қойылатын талаптар олар санитайзерлер қою бүкіл периметр бойынша демалыс орындарында.
екіншіден бетперде кию, ал жұмысшыларға бетперде және қолғаптар кию болып келеді. Сонан кейін арақашықтықты сақтау. Бұл арақашықтық сақтау асханаларда, сонан кейін пляждарда. Мобильдік топ 3 күннің ішінде көл жағалауындағы барлық демалыс орындарын тексеріп шықты. Соның 50% ғана алдағы шомылу маусымының ашылуына дайын. Ал осы демалыс күндері Алакөлдің Алматы облысындағы бөлігінде орналасқан 5 қонақ үй туристерді қабылдай бастайды. Қалғанына жұмыс барысында кеткен кемшіліктерді жою үшін 2 аптадай уақыт берілді. Алдымызға қойған бұл шарттар ешқандай қиындық тудырмайды. Өйткені бізге отельге кіретін жерде туннель қоямыз. Адамдардың барлығы сол туннель арқылы өтіп, температураларын өлшеп, бірақ қана кіргіземіз. Егер температурасы адамның мөлшерден көп болса, онда біз территорияға кіргізбейміз. Демалыс орындары саяхатшылардан коронавирус инфекциясына тапсырған анализ қорытындысын талап етпейді. Ал келушілерден ауру белгілері анықталған жағдайда ауылдық амбулаторияның қызметкерлері көмекке келеді. Осы жерге жылжымалы зертханадан әкелетін болдық. Осы жерде Ақшидің амбулаториясында болады. Бәр жәнегі тест системалары, және керекті лабораторийлық диагностикалық расходының материалдарын бәрімен келеді. Осы жерде ауру белгісі бар кісілер болатын болса, демалушылар солардан тегін анализ аламыз да, соң кейін оқшаулаймыз. Көл жағалауында бетпердесіз жүруге рұқсат берілген. Дегенмен қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтаған абзал дейтін мамандар. Ардақ Айбарлы, Олжас Байбосынов, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан. Жаһандағы вируспен күрес қалай жалғасып жатқандығы туралы алдағы топтамада. Әлемде коронавирус жұқтырғандардың саны 7,5 миллионнан асты, 422 мың науқас көз жұмды. Америкалық Джон Хопкинс университетінің мәліметі осындай. Соңғы тәулікте инфекция 130 мыңдай адамнан анықталып, 8 мыңы қайтыс болды. Латын Америкасында індет жұқтырғандар күннен күнге өршіп бара жатыр. Бразилияда COVID-19-дан тағы 1239 адам жан тәсілім етіп, құрбандар саны 41 мыңға таяды. Елде күніне 30 мыңнан астам тұрғыннан инфекция анықталды. Пандемия басталғалы 800 мың адам вирус жұқтырған. Чилиде карантин мерзімі ұзартылды. Елде дерт дендеп барады. Соңғы тәулікте тағы 5 мың жаңа директор келіп, COVID-19 расталғандар саны 154 мыңнан асты. Коронавирус Аргентинада да бәсеңдемей тұр. Бірер күн бұрын мұнда алғаш рет бірден мың науқастан қауіпті кесел анықталды. Ақшта қазан айына дейін коронавирустан қайтыс болғандар саны 170 мыңға жетуі мүмкін. Елдің ауруларды бақылау және алдын алу жөніндегі орталығы осындай болжам жасады. Сарапшылар бұл көрсеткіш 290 мыңға дейін артуы да ықтимал дейді. Ал Вашингтон университеті жанындағы денсаулық көрсеткіштері және бағалау институтының мамандары дертті жұқтыру маусым шілде айларында бәсеңдеп, тамызда ахуал тұрақталғанымен қыркүйекте өлім жітім қайта көбейеді деп отыр. Айта кетейік, ақшта коронавирусты жұқтырғандар саны 2 миллионнан асып, 113 мың науқас қайтыс болды. Ал Үндістанда коронавирусты жұқтырғандардың тәуліктік көрсеткіші 10 мыңнан асты. Қазір расталған деректер саны 298 мыңға жуықтаған. Осылайша бұл ел Ұлыбританияны басып озып, әлемдік статистикада 4-ші орынға шықты. Бір ғана Махараштра штатында вирус жұқтырғандардың саны Қытайдағы науқастар санынан асады. Ел астанасы Нью-Делиде де індеттен қатты зардап шеккен өңірлердің бірі болып саналады. Мұнда шамамен 35 мың тұрғыннан инфекция анықталған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Африкадағы ахуалға алаңдаулы. Соңғы күндері онда эпидемиологиялық жағдай өзгеріп, індет тез тарап барады. Дерт жұқтырғандар көбейгендіктен медициналық құралдар жетіспей жатыр. Тесттер де тапшы. Мамандар науқастар саны ресми деректен әлдеқайда көп болуы мүмкін дейді. Ал Еуроодақ пандемия кесірінен жабылған шекараларын ашуға дайындалып жатыр. Алайда шектеу шаралары біртіндеп алынады. Еурокомиссияның ресми сайтында жарияланған мәлімдемеде келесі аптада ішкі, ал 1-ші шілдеден бастап сыртқы шекараларды ашуға кеңес берілген. Енді бірлестікке мүше мемлекеттер ортақ тізім жасауы тиіс. Онда кәрі құрлық аумағына кіруге рұқсат берілетін азаматтарға қатысты мәлімет көрсетіледі. Ал әлемдік қор нарығы тағы құлдырады. Еуропа биржасында Стокс 600 индексі 4%-ке, Германияның DAX-ы 2,8%, Францияның CAC-ы 4,6%, Ұлыбританияның FTSE 4%-ке төмендеді.
Нью-Йорк қор биржасының негізгі индекстері де құлдырады. Өндірістік Dow Jones индексі 7%. Елдің ірі компаниялары мен қаржы саласының акцияларын ұсынатын S&P 500 6%, ал Nasdaq 2%-ін жоғалтты. Әсіресе круиз бен туристік қызмет ұсынатын компаниялардың акциялары арзандап кеткен. Сарапшылардың пайымынша, инвесторларды Флорида, Техас және Калифорния штаттарында коронавирус жұқтырғандар санының артуы алаңдатып отыр. Бұған дейін ақштың федералды резерв жүйесі пандемиядан кейін экономиканы қалпына келтіру ұзаққа созылады деп мәлімдеген еді. Осы елдің еңбек министрлігінің дерегінше, өткен аптада 1,5 миллион адам жұмыссыздық бойынша жәрдеме қалуға өтініш білдірген. Вирустың кесірінен Люфтганзаның 22 мың қызметкері жұмыссыз қалуы мүмкін. Европаның ең ірі әуе тасымалдаушысы коронавирус пандемиясынан туындаған дағдарысты еңсере алмай отыр. Бұл жаңалықтан кейін компания акцияларының бағасы 13%-ке төмендеп кетті. Биылғы жылдың алғашқы 90-да концерн миллиардтаған евро шығынға ұшыраған. Енді әуе флоты кемінде 100 ұшаққа қысқарады деген болжам бар. Осы айдың соңында компания басшылығы үнемдеу шараларын талқылайды. Ал ұшқыштардың бұл мәселеге қатысты өз ұсыныстары бар. Пандемия кезінде олар өз еркімен жалақысының 45%-нен бас тартып, 350 миллион евро үнемдемек. Компания басшылығы нақты қанша қызметкерді қысқартатынын есептей алмай отыр. Алдымен 10 мың, кейін 22 мың деді. Бұл үлкен мәселе, шешімі әлі табылған жоқ. Жалақыны азайтсақ, қызметкерлер компанияда қалатынына сенімді болуымыз керек. Ал Түркия туризм үшін шекарасын ашты. Мұндай шешім ел президенті Реджеп Тайып Ердоған басшылығымен өткен министрлер кабинеті отырысынан кейін қабылданды. Түркияға келген түрік және шетел азаматтары медициналық тексерістен өтеді. Ал Қазақстан азаматтары Түркияға маусымның 20-сынан бастап саяхаттай алады. Яғни дәл сол күні еліміз халықаралық әуе рейстерін қайта ашады. 20-сыншы маусымнан бастап Түркиядан бөлек Қазақстан азаматтары Қытай, Оңтүстік Корея, Таиланд, Грузия және Жапонияға бара алады. Денсаулық сақтау халықаралық ұйымына сәйкес бұл мемлекеттерде коронавирусты конфекцияның таралуы өте төмен болып тұр қазіргі уақытта. Сондықтан осы Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің талаптарына сәйкес осы мемлекеттерге бірінші деңгейде рейстер ашылу жоспарланып отыр. Бұл рейстердің саны авиакомпаниялардың сайттарында толықтай жарияланады. Дағдарысқа бой алдырмай тұрған бір сала бар. Ол жалға беру қызметімен лизинг екен. Елімізде бұл нарық 3 жыл қатарынан өсіп көрсетуде. Тек биыл қаңтар мен наурыз аралығында көлемі 162 миллиард теңгеге дейін артқан. Бұл өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда шамамен 14%-ке көп. Өңірлер арасында Елорда мен Атырау облысы және Алматы қаласы көш басында. Бұл нарықты өсім жолында автокөліктер мен жеңіл темір тұлпарларды жалға беру қызметі жетелеп тұр. Сонымен қатар жүк көліктерін жалға алу бойынша да сұраныс өте көп. Ал Жамбыл облысындағы Мыңарал балық зауыты шикізат тапшылығын өндіріс қуатын арттыра алмай отыр. Қазір индустриалды инновациялық даму бағдарламасымен іске қосылған кәсіпорын тек 30%-ке ғана жұмыс істеп тұр. Зауыт жетекшілерінің айтуынша, балық аулайтын аумақ жеткіліксіз. Осының салдарынан жылына 1,5-2 мың тоннаға дейін балық өңдеу мүмкіндігі бар. Зауыттың жылдық өнімі 300-400 тоннадан аспайды. Мамандар мәселені тек балық аулайтын учаскелерді көбейту арқылы шешуге болатындығын айтып отыр. Отандық өнімге сұраныс жоғары. Шикізат тапшылығына қарамастан өндіріс орны экспорт көлемін ұлғайтқан. Тауардың басым бөлігі Ресей, Қытай, Түркия және Еуропа елдеріне жөнелтіліп жатыр. Былтыр 327 тонна балық өңделіп 264 миллион теңгенің өнімі шығарылған. Айта кету керек, қазір зауытта жұмыс істейтін азаматтардың 70%-ы жергілікті тұрғындар. Мощностьқа шықсақ, біз где-то 250-300 адам ала аламыз, жұмыс істете аламыз. Промысловый участок жоқ, квотасы жоқ. Бізде производительность мощность 1,5-2 мың тонна дедім ғой. Бізде квота бөлінетін 230 тонна. Объем болса, бізде бәрі возможность бар сол уровеньге шығуға. Бәрі соған тіреліп отыр қазір.
Шымкентте Арыс қаласындағы оқ-дәрі қоймасындағы жарылысқа қатысты сот отырысы өтті. Қорғаныс министрлігінің 16 қызметкеріне бірнеше айып тағылып отыр. Олар сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салу, оқ-дәрі пайдалану мен оны сақтау талаптарын бұзу. Салғырттық танытқан офицерлерді 25 адвокат қорғамақ. Процеске 1500-ға жуық азамат жәбірленуші ретінде шақырылған. Алайда олардың дені алғашқы сот отырысына қатыса алмады. Анығын айтқанда әскерилер ішке кіргізбей қойған. Жарылыстың болғанына бір жыл өтсе де бірқатар кәсіпкер қираған нысандарын қалпына келтіре алмай жүргендерін айтады. Ал 448 томнан тұратын істің қанша уақытқа созылатындығы әзірге белгісіз. Айта кетейін, Арыс қаласында оқ-дәрі қоймасындағы жарылыс былтыр 24-ші маусымда болған еді. Қазіргі уақытқа дейін 63 кәсіпкер ғимараттар қирап жатыр. Со 63 кәсіпкердің ғимараттың біреуі менің кәсіпкерім. Қирап, жарамсыз қалған, бір тиын ақша алмаған. Бұл қанша уақыт жүреміз енді? Айналғанда мына сот аралап кеттік енді. Мына үйіміздің жатысы мынау. Солтүстік Қазақстанда диірмен кешені от қоранды, қызыл жалын қойманы да шарпыған. Ондағы 20 тонна кебекпен жүктейтін техника және 750 тонна ұн өртеніп кетті. Абырой болғанда өрттен зардап шеккендер жоқ. Ал 750 тонна ұнға 1,5 миллион бөлке нан пісіруге болар еді. Төтенше жағдайлар қызметі жолдың нашарлығынан оқиға орнына 1 сағат дегенде әзер жеткен. Өрт шыққан Кондратовка ауылы облыс орталығынан небәрі 25 шақырым жерде. Жолды жөндеуге 2 жыл бұрын 27 миллиард теңге бөлінген екен. Алайда жөндеу жұмыстарының қашан аяқталары белгісіз. Қазір тілсіз жаудан келген шығын көлемі анықталып жатыр. Бұл аумақ ұлттық саябаққа тиесілі болғандықтан ағаштарды кесуге тыйым салынған. Сондықтан жол ашық жерлерге салынып жатыр. Салдарынан ұзарып кетті деп айтпас едім. Тек асфальт төселмеген. Су батпақты жерлер арқылы өтеді. Сондықтан жол нашар. Ал Атырау облысында күніне 70 тонна ұн өндіретін диірмен бола тұра, Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өнімді Батыс Қазақстан облысынан қымбат бағаға сатып алған. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жүргізген мониторинг барысында белгілі болды. Яғни мекеменің жүйесі жұмыс істеуі салдарынан мемлекет 10 миллион теңгеден астам шығынға ұшырады. Оның үстіне 324 тонна ұн әлі күнге дейін толық жеткізілмеген. Бағасы 46 миллион 360 мың теңге. Көрші облыстан алатындай Атыраудағы ұн бағасы аса жоғарыда емес, тіпті 10-15 теңгеге арзан. Көтерме бағасы келісіне 129 теңге болса, бөлшек саудада 132 теңге. Департамент өкілдерінің айтуынша, аталған сыбайлас жемқорлық фактісіне қатысты тиісті органдарға ұсыныстар беріледі. Өзге облыстан алып келген дүние болғандықтан, ол біздің Атырау қаласында, Атырау облысында бұл ұнның бағасы айтарлықтай біздің өзіміздің өнім шығарушыдан айтарлықтай жоғары болады. Бұл әрине өздеріңіз білетіндей тағы да ең соңғы мына сатып алатын қарапайым халықтың қалтасына тиеді. Батыс Қазақстан облысында кенеге қарсы шараларға қазынадан 20 миллион теңге бөлінбек. Бұл қаржы негізінен Жаңақала, Жәнібек, Қазталов, Бөкей ордасы аудандарында 60 мың ірі қараға екпе жасауға жұмсалады. Осы аудандарда иксоттық, яғни жайылымдық кененің тым көбейіп кеткендігі салдарынан төрт түлік әсіресе жылқы малы қырылып жатқаны жайлы жақында хабарлаған болатынбыз. Өңір басшылығы қансорғыштарды жою үшін шегірткеге қарсы өңделетін алқаптардың көлемін арттыруды және кенелерді қоса өлтіретін кең ауқымды препараттарды қолдануды сұрап отыр. Алайда ауыл шаруашылығы министрлігінен әзірге жауап болмапты. Аталған қаражат дәрі-дәрмектерді сатып алуға және ветеринарлық мамандардың жаңағыдай қызметіне төлеуге арналған. Биыл бірінші рет бөлініп отыр аталған қаржы. Жаңағыдай екі жылдан бері қатар осы хабарламалар түсіп, жаңағыдай аяғдай ушығуына байланысты жаңағыдай біз облыс басшылығына ұсынысымен шықтық, ұсынысты қолдап жаңа күні бүгін қаражат бөлініп отыр. Түркістан қаласында орналасқан айыппұл тұрағы талапқа сай келмейді. Себебі автокөлік тұратын орынды шөп басып, әлдеқашан қоқыс алаңына айналған. Тіпті онда әкелінген бірлі жарым көлік белгісіз себептермен өртеніп кетіпті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі облыстық департаментінің мамандары айып тұрағына арнайы мониторинг жүргізіп, біраз былықтың бетін ашты. Түркістан жарық тазалық мекемесі мамандарының айтуынша, бұл жердің жобалық сметалық құжаты әлі жасалмаған. Осыдан 2 жыл бұрын әкімдіктің қаулысы шыққанымен құрылысы жүргізілді. Сонымен қатар айыппұл тұрағының заңсыз әрекеті жайында тұрғындарда әлеуметтік желі арқылы дабыл қаққан. Көлік иелерінің айтуынша олар мұнда тұрған темір тұлпарлардың әр сағаты үшін ақы төлеген. Ал департамент мамандары көлік алаңға кірген күннен бастап иесі алып кеткенге дейін тегін тұру керектігін айтып отыр. Яғни көлік құзырлы мекеменің қарауында болуы тиіс.
Түркістан қаласының автокөлік жүргізушілеріне бұл айып тұрағында кіру жаңа көлік кірген күннен бастап шыққан күнге дейін тегін екендігін айтқымыз келіп отыр. Егер де айыппұл тұрағында келген күннен бастап шыққан күнге дейінгі күндерін есептеп ақысын алатын жағдайлар болатын болса, онда сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігіміздің сенім номері 1424 телефон арқылы бізге хабарласуға болады. Бүгінгі анықталған мәселелерімізді біз Түркістан қаласы әкімнің орынбасарларына тиісті құзыретті органдарға департаменттің атынан ұсыныс беретін боламыз. Солтүстік Қазақстан облысында сапасыз салынған тас жол қабылданбады. Өйткені Заградовка ауылына төселген 6 шақырым асфальттың жағдайы сын көтермейді. Дәл жөнделмеген сәтіндегідей шұрық тесік, баз баяғы қалпы дейді жолды өзі көріп келген әріптесіміз. Естеріңізге салсам, бұл тақырыпты арнамыздың аймақтағы тілшілері бірнеше рет көтеріп сюжет жасаған болатын. Ендеше мән-жайды Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып берсін. Заградовка ауылының 6 шақырым жолын жөндеуге бюджеттен 340 миллион теңге бөлінді. Қып-қызыл қазына қарырса, бірақ сапасы сай болмады. Құрылысшылар ойылып қалған жолды мамардың 31-і тапсыруы тиіседі. Істегендері мынау. Құрылысшылар жолдың жиегіне 30 сантиметрден асфальт төсеп ұзартып кеткен. Оның өзі қисық-қисық саусақтың ұшы тисе үгітіліп жатыр. Жолды қабылдауға сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы, қоғамдық бақылау мүшелері мен сарапшы мамандар келді. Олар тағы да сынама алды. Асфальттың астындағы қиыршық тас үгітіліп қалды. Бұрынғы тексергеніміз 4 сынама алған кезде бір сынама сәйкесі келді. Үшеуі сәйкесі келмеген водонасыщение деген, сосын коэффициент уплотнения деген соны шықпаған. Жол қабылданбады. Бір қызығы мердігер ұйымның есеп шотына 340 миллион теңге түгел аударылған. Енді оның қалай жұмсалғанын тексерілмек. Ол үшін сот құрылыс сараптамасы тағайындалды. Қазір уақытта сол пробалардың негізінде олар бізге алдын ала залалдың сомасын көрсетіп береді. Соның шеңберінде біз жаңағы ішкі аудит жасап, жаңағы құзыретті орган бойынша соның нәтижесінде қылмыстық істі қозғаймыз. Құрылысшылар ойылған жолды жамап жасқап қойған, бірақ оның қашанға шыдайтыны күмән келтіреді. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, қорытынды жаңалықтар, солтүстік Қазақстан облысы. Алдағы жексенбі дүниежүзілік донорлар күні. Статистикаға сүйенсек, соңғы уақытта салауатты өмір салтын ұстанып қан тапсыратын азаматтардың саны артқан. Алайда алқымнан алған пандемия салдарынан елордада донорлардың саны 30%-ке қысқарыпты. Мамандардың айтуынша, әзірге қан тапшылығы жоқ, себебі 3 жылдық қор сақталған. Айтпақшы, жақында отандық дәрігерлер иммундық плазманы сынауға көшкен. Оны коронавирустан айыққан адамның ағзасынан даярлайды. Сөйтіп ауыр халде жатқан науқастың иммунитетін көтеруге көмектеседі. Қазір мұндай адамдардан сынама алу маңызды дейді дәрігерлер. Сондықтан оларға қосымша төлем жасалады екен. Бүгінде елордада 14 адам иммундық плазма доноры болды. Ал жалпы бұл орталыққа күніне 100 адам келіп қан тапсырады екен. Біз қазір коронавирустан айығып шыққан адамдарды қан тапсыруға шақырамыз, себебі олардың қанында жұқпалы індетке қарсы тұратын иммунитет бар. Егер біз іздеген антидене табылып жатса, біз ол адамнан плазма алуға тырысамыз. Оны жасау қиын емес, арнайы қондырғылар бар. Бір рет алған сынамамыздан 3 емге жеткілік мөлшері бар қоспа жасаймыз. Зейін Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай еліміздің барлық өңірлерінде түрлі рухани мәдени іс-шаралар өткізілуде. Бүгін алматылық бір топ волонтер ұлы ойшылдың туған жері Жидебайға жаяулатып жолға шықты. Сапар алдында еріктілермен тілшіміз Алмас Сәдуақас кездесіп қайтты. Алматыдан Жидебайға жаяу жетуді мақсат еткен азаматтар Ермек Құбашев, Данияр Балтаев және ағайынды Дәулет пен Дамир Күшеевтер. Жылға қажет заттарын, киімдер мен азық-түліктерін буып түйіп дайындап қойған, асауқаттарын табиғат аясында әзірлемек, бұған дейін ешқайсысы мұндай сапарға шығып көрмеген. Біз енді ол ақынның мерейлі жылына орай жолға шығып бара жатқан соң Абай жолы романының аудионұсқасын жазып алдық. Жолда тыңдап барамыз. Абай Құнанбайұлының туған өлкесі Жидебай мен Алматының арасы 1200 шақырым. Сапарға шыққан жігіттер ақынның туған жерімен жақын танысып, жолда көрген білгендерін бейнетаспа мен фотоға түсіріп көпшілікпен бөліспек.
Әр қоржынның салмағы 22 келі. Ішіне қажеттінің барлығын салдық. Сапарымыз Абайға жол болғасын, жолда көрген білгенімізбен әлеуметтік желіде бөлісіп отырамыз. Тарихи танымдық деректі фильм әзірлейміз. Дамир Күшеев бастаған топ күн сайын 30-40 шақырым жолды еңсеруді жоспарлапты. Сөйтіп Жидебайға кемінде 30 күнде жетеміз дейді. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар. Алматы облысының Текелі қаласындағы Көктөбе бақылау алаңына биіктігі 12 метрлік ту орнатылды. Елдік пен егемендіктің, береке мен бірліктің нышаны болған көктуымыз енді теңіз деңгейінен 1212 метр биіктікте орналасқан осы әсем шаһардың аспанында желбіреп тұрады. Ел аузында Жүректөбе деп аталып кеткен бұл жерден Текелі апанық көрінеді. Бақылау алаңын абаттандыру жобасы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша жүзеге асты. Бұл ту қазір мемлекеттерде іске асырып жатқан жұмысқа қамту жол картасы аясында ұйымдастырылып жатыр. Ал Текелі қаласында 13 жоба іске асырылып жатыр. Соның 2 жобасы бүгін бітті. Бұның бәрі халық үшін, ел үшін, игілік үшін жасалып жатыр. Керемет бір әсерде болады екен. Осындай бір шараларға қызғанышпен қарамау керек, қызығып қарау керек секілді. Өзгеге де жұғысты болса екен. Лаура, Алматыдағы хайуанаттар бағында осы жазы жаңалық көп болғалы тұр. Онда 8 жылдан бері ұрпақ өрттеген қозы-құмай құсы биыл балапан шығарса, бір апта бұрын тұяқтар бөлімінде теңбіл бұғыда төлдеді. Қуантарлық жағдай екен, зейін, бірақ дәл қазір қала тұрғындары кішкентай бұғышақты көре алмайды, өйткені зообақ әлде жабық дегенмен қызығушылық танытқандарға мамандар мүмкіндік жасап беруге әзір. Қазір хайуанаттар бағында жануарлар төлдеп, зообақтағы аңдардың тіршілігі қызған кез. Наурыз айынан бері мұнда 70-ке жуық әртүрлі аң баласы туылған. Әзірше оларда зообақтың инстаграм парақшасынан онлайн режимінде ғана көруге болады дейді мамандар. Аңның жаңа туған баласына қызығатындар көп, бірақ өздеріңіз білесіздер, зообақ карантин талаптарына байланысты әзірге жабық. Біз бүгін-ақ ашылуға дайынбыз. Кіреберісте дезинфекциялық дәліз орнатылған. Антисептиктер мен санитайзерлер барлық жерде қойылды. Келушілерді тек бетпердемен ғана кіргіземіз. Жақын арада жұмыс басталады деген ойдамыз. Бір апта бұрын тұяқтылар бөлімінде ару деген бұғы төлді. Қазір зообақ қызметкерлері күн сайын бұғышақтың аяқ алысын бақылап отыр, өйткені қиыршығы жануарлары қызғаншақ келеді екен, бөтен адамды жақындатпайды. Әкесінің аты Батыр. Енді кішкентай бұғышаққа ат қоюға қала тұрғындары да атсалысып, өздерінің ұсыныстарын әлеуметтік желі арқылы жолдауына болады. Қазіргі уақытта біздің бөлімімізде 6 бас теңбіл бұғымыз бар, 2 аталық бас, 4 аналық бас. Содан 4-өнен де төл аламыз деген мақсатымыз бар. Бұлар төлдерін 8 ай іштерінде көтереді, 8 айда. Бұдан кейін бізге төлдің беріп жатыр. Бұғыдан бөлік хайуанаттар бағында көгілдір қойлар да қозылады. Ал өткен жылы туған Австралия деп аталған қабылан қазір танымастай өзгерген. Джим атты гибонда бір жасқа келіпті. Қысқасы, биыл зообақтағы жануарлар саны артқалы тұр. Ал хайуанаттар бағының қашанашылары әзірге белгісіз. Жандос Айтбайұлы, Айдар Әбдешев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан. Қымбатты көрермен, тілшілеріміздің түйгені осы. Жүздескенше. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.